жұмыстар бұл Абай облысындағы төтенше жағдайға байланысты жаңалықтардың шұғыл шығарылымы. Сіздермен Сағыныш Абеки. Хабарымыз ресми ақпараттан бастасақ, мемлекет басшысының жарлығымен Юрий Ильин төтенше жағдайлар министрі лауазымынан босатылды. Абай облысындағы алапат өртке байланысты президент шұғыл кеңес өткізу және апаттан зардап шеккен азаматтарға көмек көрсету шараларын қабылдау үшін Абай облысына баруды жоспарлап отыр. Мемлекет басшысының 11-13 маусым күндері Вьетнамға жоспарланған ресми сапары кейінге шегерілді. Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке және облыс әкімдігіне нақты тапсырма берді. Опат болған орман шаруашылығы қызметкерлерінің отбасыларына барынша көмек көрсетуді жүктеді. Төтенше жағдайлар министрлігі Абай облысындағы орман өртін сөндіруге қосымша күш жұмылдырды. Бұл туралы ведомствоның баспасөз қызметі хабарлады. Атап айтсақ, Алматы қаласынан және Алматы, Жетісу, Қарағанды облыстарынан өрт сөндірушілер оқиға орнына жетті. Қазіргі уақытта өртті сөндіруге төтенше жағдайлар министрлігі, орман шаруашылығы комитеті, жергілікті атқарушы органдар және қорғаныс министрлігінен бас аяғы 800-ден астам адам мен 200-дей техника атсалысып жатыр. Сондай-ақ 8 тікұшақ әуеден су төгіп жатыр. Семей орманы 2003 жылы 22 қаңтарда құрылған. Құрамына Бөген, Барадулиха, Бөгебай, Далон, Жаңа Семей, Жарма, Қанөнер және Морозов, Жаңа Шүлбі, Семей ормандары мен жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемелер біріктірілген. 2005 жылы 1610 гектар жер тұрақты орман орналастыруға берілді. Арадан 3 жыл өтіп, Семейдегі Знаменка ауылдық округінің босалқы жерінен 1725 гектар жайылым енгізілген. Жалпы ауданы 2167 гектар. Орманның басым алқабы Далон филиалына тиесілі. Өсімдіктер флорасына келер болсақ, 61 тұқымдасының 344 түрі өсет. 354-ке жуық түрлі жануарлар мекендеген. Айта кетек, қорық Ертіс өңірінің бірегей жалды ормандарын сақтау және қалпына келтіру мақсатында құрылған. Абай облысындағы орман өрті былтырғы Әулиекөл ауданындағы өрттен әлдеқайда үлкен. Әулиекөлде 43 мың гектар алқаптық қызыл жалын шарпыса, шығыста қазірдің өзінде бүлінген жасыл желектің аумағы 60 мың гектардан асып кетті. Қостанай облысындағы табиғат апатынан бір адам қаза тауып, 91 тұрғын үй жанып кеткен еді. Ал Семей өңірінде әзірге баспаналарға төніп тұрған қауіп жоқ. Дегенмен бірнеше орманшының көз жұмғаны бұл жолғы оқиғаның қаншалықты күрделі екенін көрсетіп отыр. Естеріңізге сала кетейін, қандай да бір көмек керек болған жағдайда 112 және 102 нөміріне, сонымен қатар төтенше жағдайлар және облыс әкімдігінің жедел желісіне хабарласыңыздар. Олардың нөмірін қазір экраннан көріп отырсыздар. Өртке таяу орналасқан 3 ауылдың 51 тұрғыны Семейдегі жатақханаларға орналастырылды. Олардың дені балалар мен әйелдер, қариялар. Ер адамдар үй мен малды қарау үшін ауылда қалған. Бірнеше күннен бері өрт өршіп тұрған Барадулиха ауданында 2, Семейде 9 эвакуациялық орын дайындалған. Айта кетейік, кеше Барадулиха ауданы мен облыс орталығының іргесіндегі 5 елді мекеннің халқы қауіпсіз жерге көшірілген болатын. Мында кеше сағат 10-ға таман келдік, сағат 8-де эвакуация дедік. Күндізден баса бізде сол жақта пожарныйда дежурство болды. Ол оққа дейін бәрі халықты түсіндірдім, дайын тұрыңыздар, ең бірінші керек нәрсені алыңыздар, документтеріңізді. Медициналық колледждің базасында міне 24 адам түнде келді. Оның ішінде 8-і бала, мектеп жасындағы оқушы балалар. Барлық қауіпсіздікті сақтау үшін барлық жағдай жасалды. Енді қазіргі таңда бізде бүгін демалыс күні болғаннан кейін осы балаларға уақытын тиімді пайдалану үшін енді ауылды жерден келгеннен кейін осы қаладағы ең жақсы ойын сауықтыру орталығына апару экскурсия ұйымдастырып отырмыз. Көршілдегі жағдайға да келсек, Ресейдің Алтай өлкесінде өрттің аумағы 5 мың гектардан асты. Өртті сөндіруге ұшақтар тартылып, орман шаруашылығы мен төтенше жағдайлар министрлігінің қызметкерлері жұмылдырылған. Өртті ауыздықтауға ыстық ауа райы мен күшті жел кедергі келтіріп тұр. Өрттің тұтануына найзағай себеп болды деген болжам бар. Ал Канадада бірнеше күн бұрын басталған орман өрті әлде ырыққа көнер емес. Биліктегілер барлық ұлттық құтқару тобын жұмылдырды. Шет мемлекеттерде апаттан зардап шеккен аймаққа көмек көрсетіп жатыр. Алайда тілсіз жауды ауыздықтау қиынға соғуда. Ал улы түтін мұхит асып кәрі құрлыққа жетті. Көршілес жатқан ақштың 15 штатында ыс басты. Меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатсын.
Осыдан бір апта бұрын басталған Канададағы орман өртінің беті қайтпай тұр. Бірнеше күнде 4 миллион гектар жасыл алқап күлге айналды. Қазір 400-ден астам жалын ораған орман алқабы тіркелген. Кейбірінің ауқымы кеңейіп барады. Желдің күшеуіне байланысты қызыл жалының бағыты да әр жаққа өзгеріп тұр. Бұл өртті сөндірушілердің жұмысын қиындатты. Жергілікті билік Тумблер Рич қаласын эвакуациялау туралы бұйрық шығарды. Ал қауіпті төтін бүкіл елді торлап тұр. Бүкіл ел бойынша адамдар зардап шегуде, әсіресе денсаулығында кінәраты бар адамдарға қауіпті. Ашық аспан астындағы іс-шаралар тоқтатылды. Балалар үзіліс кезінде сыныптан шықпауы тиіс. Ал Америкадағы Нью-Йорк, Вашингтон және Филадельфия сияқты үлкен қалалардың аспаны сейіліп, ауа сапасы біршама жақсарды. Дегенмен жел бағытына қарай улы түтін елдің орталық және оңтүстік штаттарына тарап жатыр. Соның салдарынан Чикаго, Цинциннати, Питтсбург және Кливленд қалаларында ауа ластанды. Жалпы қазір орман түтіні 15 штатты басып тұр. Бұл кейбір шаһарларда әуе рейстерін тағы да кейінге шегеруге мәжбүр етті. Мамандар болса, ауадағы зиянды заттар бірнеше күнсіз кетпейді деп ескертті. Нұрбек Бекен, Америка Құрама Штаттарынан. Қазір желде жалған ақпаратта тарап жатыр. Фейк мәліметті таратушылары мына бейне жазба Абай облысындағы Бородулиха ауданында түсірілген деген. Алайда бұл өткен айда Ресейде болған өрт. Ресейлік ақпарат құралдарының дерегінше бейне жазба омбы Түмен жолындағы орман өрті бейнеленген. Тағы бір мәліметте жалын шүлбі су электр станциясына жақындап қалды делінген. Абай облысының әкімдігі мұны жоққа шығарды. Жергілікті билік жалған ақпаратты таратпауға және тек ресми ақпаратқа сенуге шақырып отыр. Бердібек Сапарбаев дүниеден өтті. Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Сапарбаевтың дүниеден өтуіне байланысты оның отбасы мен жақындарына көңіл айтты. Мемлекет басшысы Бердібек Машбекұлының ұзақ жылғы еселі еңбек жолында лауазымды қызметтерді абыроймен атқарып, еліміздің саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени өркендеуіне және өңірлерді дамытуға зор үлес қосқанын атап өтті. Айта кетейік, іскер тұлға 70 жасында өмірден озды. Еңбек жолын өткен ғасырдың 70-ші жылдары совхоз жұмыс болып бастаған іскер азамат 90-шы жылдары білім министрінің орынбасары, министрлер кабинетінің аппараты басшысы қызметіне дейін көтерілді. Кейіннен Қызылорда, Шығыс Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан, Ақтөбе және Жамбыл облыстарын басқарды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі үкімет басшысының орынбасары болды. Биыл белгілі қайраткердің 70 жылдық мерейтойына орай хабар телеарнасы арнайы жоба әзірлеген еді. Марқұмның өмір жолы туралы ұлтқа қызмет үлгісі Бердібек Сапарбаев атты деректі фильмді бүгін кешкі 21:45-те көре аласыздар. Абай облысында алапат өртке қатысты жағдай тұрақтала бастады. Бұл туралы жергілікті штаб өкілдері мәлімдеп отыр. Жалын 60 мың гектар аумақты шарпыды. Өңірде аэровизуалдық бақылау жүріп жатыр. Қосымша Шығыс өңірлік қолбасшылығынан 2200 адам, 8 техника көмекке келді. Алтыншымыз Эльмира Ахметова өрт шыққан Бородулиха ауданынан тікелей қосылымға шықпақ. Эльмира, қайырлы күн. Алла тыныштығын берсін. Дәл қазір жағдай қалай болып жатыр? Расымен тұрақталды ма? Рахмет, Сағыныш. Иә, мынадай осы алапат өрт кезінде бір тамшы жаңағы жаңбырдың өзі көп көрім көмек қой. Сондықтан таңертеңнен бері жауын шашын жүріп өтті. Енді жедел штаб өкілдерінің айтуынша өлкеде Семей орманы резерватында болып жатқан өртте ақырындап жаңағы тұрақталып қалды өрт жағдайы. Енді өрт осы мен тұрған жерден, яғни Бородулиханың шетінен осы жерден өрт ошағына дейін шамамен 10 шақырымдай жер. Біз ол жаққа бара алмаймыз қауіпсіздік талаптарына сәйкес. Енді көрсеткіш, ең соңғы көрсеткіш 60 мың гектар аумақта шарпыған болатын жалын, ол сан әлі өзгерген жоқ. Таңертеңнен бері біздің өлкемізде осы өрт шыққан аймақта аэровизуалды бақылау, барлау жұмыстары жүргізілді салалық министрлік өкілдерінің қатысуымен. Осылайша Талица, Барышева, Камышенко ауылдарының маңында өрт шығып жатқаны байқалды. Сонымен қатар Успенская және Поднебесная ауылдарының маңында да өрт пен күрес жүріп жатыр. Енді міне айтып жатырмыз ғой, мыңға жуық адам, 200-ден астам техника өртпен алысып, жан таласып жатқан кезде, жаңағы жау жағадан алғанда бөрі етіктен алады демекші, жалған ақпараттар да жұмысқа үлкен кедергі келтіріп тұрған көрінеді. Енді дәл қазір менің қасымда Қазақстан Республикасы Төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитетінің
төрағасы тұр. Біз сұрап білсек, осы жалған ақпараттармен қалай күресіп жатыр, және штабтың соңғы ақпараттарын сұрасақ. Я өздеріңізге мәлім, бүгінгі ақпаратқа сүйеніп болсақ, өрт тұрақтала бастады. Бізде Касма мониторингпен қарағанда, кешеге қарағанда, бүгінде өрттің сейілгені байқалып отыр. Және де жаңбыр жауып, сәл бізге көмегін тигізіп отыр, ауа райының жылына байланысты. Енді жалған ақпараттардың өздеріңіз білесіздер ғой, енді әлеуметтік желіде жан жақта тараған кезде адамдарды ушықтырып, адамдарды одан бетер жаңағыдай алаңдатады да, адам алаңдаған екен Семейге жетіп қалыпты, болмаса мына елді мекендердің бәрі өртеніп жатыр екен деген сияқты көп деген дұрыс емес ақпараттар келіп жатыр. Жаңа жеке құрамдардың, орман шаруашылығының жеке құрамдарын жоғалып кеткені туралы да, ол мәліметті тікелей біз ешқайсымыз білмей тұрып, олардың да туған туысқандары бар, сондықтан ол расталмаған ақпараттарды беру ол дұрыс емес деп ойлаймын. Жақсы, сөзіңізді білейін, жаңа соңғы ақпарат бойынша енді біз кешеден бері үш орманшының қайтыс болғанын білеміз, иә, ақпарат тарады. Енді соңғы ақпарат бойынша 5 адам қайтыс болды дегенде жарияланып жатыр. Бұл туралы сіздерге қандай да бір мәлімет түсті ме орталықтан? Қазір орталықтан түскен мәліметтер бойынша қазір олардың техникалары табылған мәселесі қарастырылып жатыр. Қазір Ішкі істер министрлігінің осы Абай облыстық департамент полиция қызметкерлері айналысып жатыр мамандар. Қазір енді 14 адамның жоғалғаны бойынша мәліметтер бар. Енді осының қазір үшеу, тағы да қалғандарының егер анықтап жататын болса, қосымша мәлімет беретін боламыз. Ол мәліметті де міндетті түрде құзырлы органдар растағаннан кейін барып берсек дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Сағыныш, сұрағыңыз болса? Иә, Эльмира, жалпы техника, тікұшақтар жұмылдырылды дедіңіз ғой. Қалай көмегін беруде? Иә, жаңағы 200-ден астам техника, одан бөлек 10-нан астам тікұшақ осы алапат өртті сөндіруге жұмылдырылып жатыр. Енді бізге келіп түскен соңғы ақпарат бойынша тікұшақтардың барлығынан осы күнге дейін 200 тоннадан астам су шашылған екен өрт болып жатқан аймаққа. Және енді тағы да айта кетейін, барлығын алаңдатып отырған тағы бір жайт, жаңағы жоғалып кеткен 11 орманшының хабардың жоқтығы. Әзірге расымен де ол кісілерден хабар болмай тұр. Егер болған жағдайда біз алдағы уақытта мәлімдейтін боламыз. Рахмет, Эльмира, барлық ақпаратыңызға. Жалпы бізбен тікелей эфирге байланысқа шыққан тілшіміз Эльмира Ахметова болатын. Біз ары қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, жаз мезгілі өрт қаупі жоғары мезгіл екен ескерте кетейін. Сондықтан сақтық шараларын сақтап, мұқият болыңыздар. Ал дәл қазір орыс тіліндегі жаңалықтар, ал қазақ тіліндегі келесі эфирді 17:00-де көре аласыздар. Хабарда болыңыздар.